екі адамыңызды тіркедіңіз, иә? Мына жағымызда 9 адам. 18 адаммен мастер болуға болады. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9-ыншы адамымыз. И мына жағымызда 9 адам. 8 адаммен де жасауға болады бұл жағымызда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 адаммен жасауға болады. Мен өзім қалай мастер болғанымда, например, менде команда бірінші бастаған кезінде команда аз болды. Сөйтіп осы ішінден осы адамдарды таңдап алдым, чтобы істеймін, айлыққа жетемін деген адамдарымда. Өзімде 300 мың PV бар еді. Сөйтіп мына адамға 300 мың PV, мына адамға 300 мың PV жасадым. Бір адамның өзі. Негізі спокойно жасай алады, потому что 300 мың PV дегеніміз ақшаға айналдырғанда 210 мың теңгемен 250 мың теңге көлеміндегі ақша ғой. Ол спокойно жасай алады, потому что бүйтіп айту керек. 21 күн сайын 45 мың теңгені бір айға көбейтсеңіз, бір жылға көбейтсеңіз қанша ақша плюс доставкасымен да? Бір жылға 12 ай бар, иә? 12 ай. Февраликте. 12 айда 1100 теңгеден доставка. Если біз бір рет заказ жасасақ, 2-3-ке бөліп жасайтындар бар, 3-4 мың теңге смело бір айда кетіп қалады доставканы өзіне ақша. Енді осы ақшалар бар, и мына ақшаны осыған көбейтетін болсаң, қанша ақша сен бір жылда жұмсайсың, мына жақта қанша ақша. Например, бұл біздің өміріміз соңғыға дейін жасалатын да, күймейді. 21 күн сайын күйіп, қайталап басталмайды. Сол нәрсені адамдарға түсіндіріп беретін болса, сізді бизнесіңіз уже жүре береді. Потому что екі жақтың салыстырады да адамдар. Мына қымбат көрінгенімен, но зато біздің қанша өміріміз соңға дейін күймейтініне ғой. План. Сөйтіп, осылай 300 мың күніне салдырдым, осылай кете берді күніне. И мына жақта маған күнінен 20 мың теңгеден бонус түсіп тұрды. Сонымен мына бонустар жиналып, бір апталық вторник бонус түсетін күннен кейін мен білмеймін барысында, ешнәрсе білмей түсінбей жасадым. Сөйтіп 100 мың теңге ровно ақша түсті, 5 күндік бонусым 100 мың теңге. Мен ойларым айлығым деп ойларым. Бір аптада 100 мың теңге түсті. Сонымен қуанып бәріне скриншот жасадым, команда